Қарағанды облысында дәстүрлі Ұлытау қымызы этнофестивалі өтті. Шара барысында халқымыздың ұлттық сусыны дәріптеліп қана қоймай, ұмыт бола бастаған ұлттық ойындарымызда насихатталды. Жыл өткен сайын фестивальға келуші шетелдік туристердің саны артып келеді. Халқымыздың ұлттық сусыны қымызды дайындау оңай емес, бие сауыда бір өнер. Одан кейін оны көбде шайқауда күш қажет етеді. Литвадан келген туристер алғаш рет қымыздың дәмін татты. Елімізде өтіп жатқан экспо көрмесін тамашалау үшін арнайы бет бұрған меймандар Ұлытау баурайындағы тарихи ескерткіштерді аралап, ұлттық дәстүрімізбен танысты. Қазақстанға қыдырып келгеніме өте қуанып тұрмыз. Бұл жердің көркем табиғатын тілмен айтып жеткізу мүмкін емес. Ал халқы өте қонақжай екен, керемет әсер алдық. Этнофестиваль барысында түрлі ұлттық ойындар да ұйымдастырылды. Бұл шара шеттен келген қонақтардың ерекше қызығушылығын тудырды. Соның ішінде оларды қатын күрес сайысы таңғалдырды. Жарыс ережесі бойынша тек тұрмыс құрған әйел ғана жеңімпаз атанады. Қазақ халқының салт-дәстүрін Ұлытауға келіп көріп жатырмыз. Елордада аса қатты байқалмайды. Сондықтан Астанада жоғары технологиялық тұрғыда көрмелер өтіп жатса, аймақтарда халықтың мәдениеті мен дәстүрін көрсететін осындай фестивальдің өтіп жатқаны қуантады. Ұлытауға соңғы кездері шетелдік туристердің қызығушылығы артып келеді. Айнұр Абдиева, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы, хабар 24.